үшін күресуге ішкен дайымыз. Негіз авторым мен. Әнін сөзін мен өзім жазған. Кім білсін тағдыр жаса біздер қайта жолығармыз. Көбі оригиналдан мықты деп айтып жатады. Рұқсатсыз шығарып жіберген тон негізі. Ренжісе ренжіген шығар, бірақ мен оны түсінбедім. Үш балаң бар ғой, ұялмайсың ба деген сияқты. Ойбай, ойбай деп ойбайлағандар бар. Ойбай, байына обал болыпты деп. Папа, что означает С, а что означает П? У него, конечно, шары на меня вот так открывались. Он говорит, ты чему учишь ребенка? Өкінішке орай осылай аяқтауымызға тура келіп тұр. Оның бәрі өзі аяқ асты болды, өзім кәдімгідей шоке дейді. Қатысушыларды 4-ші маусымға бұйырса алып қаламыз. Біздің тағдырымыз болса, онда бірге қосылуымыз мүмкін. Ертең таныстық жалғаса ма, жалғаспай ма, қыз балаға сөз тиюі мүмкін. Анна Данченко қала ма, жоқ па? Өзім қазақтың қарапайым баласы, киелі оңтүстік өңірі, Арыс ауданына қарасты Байтоғай дейтін ауылдан шыққан. Әйтеуір Алланың берген кішігірім ғана таланты бар. Осы өнерге енді келіп, енді қадам басқан жас балам. Осылай деп өзін таныстырған бұл ер азаматтың есімі Қанат Әбдіраман. Көпшілікке оның аты да бет әлпеті де таныс емес болар. Алайда биылғы жылы жас әншінің жарыққа шыққан кішкентай қыз әні оның танымалдылығын арта түсті. Біз бәлкім тағдыр үшін күресуге кішкентаймыз. Сол үшін жыламай жүр мен ұнатқан кішкентай қыз. Өмірде мұңаймау мен сағынбаудың жолы жалғыз. Кім білсін тағдыр жасса біздер қайта жолығармыз. Біз бәлкім тағдыр үшін күресуге кішкентаймыз. Сол үшін жыламай жүр мен ұнатқан кішкентай қыз. Өмірде мұңаймау мен сағынбаудың жолы жалғыз. Кім білсін тағдыр жасса біздер қайта жолығармыз. Біз бәлкім тағдыр үшін күресуге кішкентаймыз. Сол үшін жыламай жүр мен ұнатқан кішкентай қыз. Өмірде мұңаймау мен сағынбаудың жолы жалғыз. Кім білсін тағдыр жасса біздер қайта жолығармыз. Қайрат Нұртас ағамыздың да өз кезінде сондай болған екен ғой. Арман әні шыққан кезде оны да солай ешкім танымаған екен де. Менде де тура солай болып жатыр. Ал бірақ менде бір жаңалық, алла нәсіп қылса жақын арада бұйыртса осы отандық арналар бар, өздеріңіздің арналарыңыз бар, құдай қаласа осы кішкентай қыз әнінің бейнебаянын тұсауын міндетті түрде кесеміз, алла қаласа. YouTube желісіне жүктелген бұл әннің аудио нұсқасын 2 айда 6,5 миллион адам тыңдап үлгерген. Әуені жағымды, өлеңі ерекше жазылған бұл туындының авторлары танымал ақындар мен сазгерлер емес, Қанаттың өзі екен. Негізі авторым мен. Әнін сөзін мен өзім жазғам. Мына мектепте жүргеннен кейін мектепте жүрген кезде ән шығару и сосын сөз жазу қабілетім болды мен. Сосын тағы бір айта кететін жайт, өзім мектеп аралық айтыста жүрдім, мектеп бітіргенше. Бұл әннің әнінде сөз менікі. Негізі әрбір жігіттің өмірінде бір кішкентай қыз болатыны анық қой, дұрыс па? Мен соған бақыттап шығардым негізі. Көп адам түсінбей, басқа да айыптаулар болды бұл ән шыққан кезде. Бұл ән плагиат деді, негізсіз жаңағыдай жала жауып жаңағыдай қаралағандар болды. Бірақ бұл сөзсіз өзіміздің туынды. Осы бір кішігірім ғана ауылдан шыққан қара баланың жүрек жарды өлеңі. Ешкімнің дауы жоқ, авторлық құқықпен қорғалған, жалпы авторлық ән. Енді ол жағы құпия болып қала берсін мына жерде. Жаңа айта кеттім ғой тағы да, әрбір жігіттің өмірінде бір кішкентай қыз болады. Бұл әрбір қыз бір жігіттің өмірінде кішкентай. Соған арналып жазылған дүние негізі. Менің жасым 23-те. Ол құпия болып қала берсін енді ол жерде. Оны айтпай ақ қояйын. Енді қатты да кіші емес менен. Қатты кіші емес. Үзілді кесілді біткен жоқ. Бұл жай ғана өзіміздің арамызда бір өлең қып, ән қып айта алмай жүргенімді сол бір өлеңмен жеткізсем деп жазғаным еді негізі мен. Білесің шығар. Білу керек. Білесің шығар, естиді бәлкім, мына жігіт әлі ән арнапты ғой деген шығар. Естіген болу керек. Мынаншама
жүректерге жеткенде, мыңдаған жүректе, миллиондаған жүрекке жеткен кезде бір қыздың жүрегіне жетпеуі мүмкін емес деп ойлаймын негізі. Ой, Қанат ай, Қанат, бұл әніңізді бір аруға арнайым деп, қаншама қазақ қыздарының жүрегін жаулап алдыңыз-ау. Халық арасында жылдың хит әні номинациясын жеңіп үлгерген бұл туындыңызды өз қуаныштарында естігісі келетін жандар аз емес-ау. Жалпы тойларда ән айтуға қалай қарайсыз? Енді бұйыртқаны ғой, Алланың қалауымен барлық нәрсе, шыны керек. Кім ойлаған, мысалы, бұлай бетіп, денгейде шық бітетті, бұжы 6,5 миллион просмотр болыпты. Не бәр, ек айда. Бұл да бір мен үшін бір үлкен жетістік, мысалы. Кім білет енді, қалқ қазып құлағы сыңырып үйрене берсін, бұйыртса карантин бітеді ғой. Біткесінде Алла нәсіп қылса, қазақтың қуанышына барып, міндетті түрде ортақтасып. Әншінің бір бақыты сол деп білемін негізі. Заңгер мамандығына түсіп, толық оқып бітірмей оқудан шығып кеткенін айтқан Қанат жігіт, өнер жолына қадам басқанына бірнеше жыл болды дейді. Жас әншінің қазақ шоу бизнесінде тұрақтамақ ойы да бар. Ол үшін ер азамат алдымен Шымкенттен Алматыға қоныс аударып, енді міне қаламақсын да белгілеп қойыпты. Қаламақым қайсы, бұл тойдың гонорарын сұрап жатсыз ба, или ән жазғанымның гонорарын сұрап жатсыз ба? Ондай да бар бізде. Қатып қалған бағам жоқ. Қатып қалған бағам жоқ. Мысалға, тойдың гонорарын мысалға, менде администратор, директор дегендер жұмыс істейді бірге. Солар қояды негіз бағаны. Бірақ енді бүйтіп шарықтап кеткен жоқ, құдай сақтасын, халықтың қалтасы көтеретін бағаны қойып қойғанбыз. Оқып қойып қала берсін бұл жерде оны. Бірақ ол да бар. Негізі қазіргі ставкам $1000. Осы кішкентайға шыққалы бері $1000. Барлығы соның ішінде жаңағы өзінің нелері болады ғой. Жатым орны, жол пұлы, басқасы, бәрі соның ішінде солай. $1000. Барлық сұрақтарымызға күле жауап беріп отырған Қанат Әбдіраманның келесі сауалымыздан кейін көңіл күйі түсіп кетті. Оған өзінің кішкентай қыз әнін ерекше етіп орындап, кавер жазған әнші Аука себеп болды. Бұл Ауғантай Иса, яғни көпшілікке Аука лақап атымен танылып кеткен жас әнші. Көптеген әндерге кавер жазып жүрген талантты ер азамат Қанаттың хит әнінде қайта өңдеп, баяу нұсқасын шығарған еді. Өзінің YouTube желісіндегі арнасына жай әнді ғана емес, видео нұсқасын жүктеп, бір айда 400 мыңға жуық қаралым жинап үлгерген өнер иесінің дәл осы әрекеті Қанат Әбдіраманның ашуына тисе керек. Естідім. Негізі сәл бағытты сәл өзгерткен, рэп жағынға сәл келтірген. Ол негізі рұқсатсыз шығарып жіберген тұғым негізі. Мен ол кісіге айтқан тұғым, клип шыққанша сәл сөйтпен ол кісі білмеймін, мен шыдамсыздық танытып ма. Бүгінде Нұрсұлтан қаласында тұрып өнерін дамытып жүрген Аукамен жеке кездесіп сұхбат жазуға мүмкіндік болмағаннан кейін біз әншінің әкімшісіне хабарласып қояр сұрақтарымызды жолдаған едік. Жолымыз болып Аука Опмай Опмай бағдарламасына эксклюзивті сұхбат берді. Менің жасап жатқан каверларымның астында комментарийлерін барлығын оқып отырам, барлығы емес, енді көбі оригиналдан мықты деп айтып жатады. Енді ол өзім ең бастысы халық білет, кімге не ұнайды соны жазады. Қанат Әбдіраман бауырымыздың ол ренжіген, енді мен ренжісе ренжіген шығар, бірақ мен оны түсінбедім. Осыған дейін де қаншама каверлар жазып шығарып жатырмын. Ол жаңа Төреғали, Қуандық бауырымыз барлығы жақсы пікір қалдырып жатыр. Енді мен солар сияқты жақсы пікір естеймін деп ойлап шығардым ол әнді де. Енді түсініспеушілік қандай бір жағдай болған болса, мен Қанат Әбдіраман бауырымнан кешірім сұраймын. Қанат Әбдіраманнан мен танымалдымын деп айта алмаймын, өйткені ол Қанат Әбдіраман менен әлдеқайда бұрынырақ шығарған
ол әннің авторы сол жігіт өзі. Мен тек кавер орындаушымын, мен ол жігіттің әнін басқаша қырынан толықтай бейне баян қылып түсірген жоқпын, тек трековый қылып түсіріп шығардым. Егер мен оны клип ретінде шығаратын болсам, ол құқық бұзушылық, жаңағы авторлық құқықты бұзушылық болып саналады. Сол себептен мен тек өзімнің түрімді көрсетемін. Ары-бері жүріс тұрыс, ешқандай сюжет құрамай, сонда кавер нұсқа ретінде түсіріп шығарамын. Басқаша стильде. Сөйтіп кейін менен кешірім сұрады, осынасында айыпқа бұйырма деп, интернет арқылы. Сонымен енді халықтың жүрегіне жетіп болған ән ғой, онсыз да медляк нұсқасын шығарама деп жүргем, баяу нұсқасын. Сөйтіп, сосын мейлі бір әнге бола, таласып тартысып жатқаннан көр, бәріміз бір қазанда қайнап жатқан адамбыз ғой. Кешірімді болған дұрыс қой, Қанатжан. Тек шоу-бизнестің заңы қатал, біреуге жеңілдік берсең, басқасы да иемденіп, тез үйреніп алатынын естен шығармағаныңыз дұрыс болар ау. Ол жағы да бар. Бірақ мына ауылдан шыққаннан кейін мына бір биязылық дей ме, не дейді? Сондай нәрсе бар да бізде. Оған бүйтіп қатты айтып, авторлық құқыққа жазсам да болар еді. Авторлық құқықты таптады деп. Себебі авторлық құқықтың полный қорғалған. Барлығы. Солай жазсам да болар еді. Бірақ бір жағы шүкіршілік еттім да, мына нұсқасы да жетсінші дедім да халыққа. Главный, ол бір жағы түм нұсқа деп шығарған жоқ та ол. Аука мысалға кішкентай қыз деп былай шығарған жоқ, кавер нұсқа деп шығарды да. Бір жағы сол жағы да бар да оның. Сол жағы сәл не болды? Ал былай кавер айтып жатқандар өте көп, шын дұрыс айтасыз. YouTube каналды ашсаңыз да, интернетті жаңағы Инстаграмда ашсаңыз да, барлығы осы әнге кавер түсірген. TikTok-ты осы, Аллаға шүкір. Ал әзірше бір хит әнімен бүкіл Қазақстанға танылған Қанат Әбдіраман кішкентай қызға бейне баян түсіріп, өз тыңдармандарын жаңа видеомен шілде айында қуантпақ ниетте. Опмай опмай бағдарламасына эксклюзивті түрде ән баян кадрларын ұсынған әншіге алғыс білдіре отырып, клиптің үзіндісін назарларыңызға ұсынамыз. Біз бәлкім тағдыр үшін күресуге кішкентаймыз, сол үшін жыламай жүрмен ұнатқан кішкентаймыз. Өмірден оймау мен сағынбаудың жолы жалғыз, кім білсін тағдыр жазса біздер қайда жолығармыз. Ал кавер әндерін айтып әлеуметтік желілерде кеңінен танылған Аука әнші туралы сіздер не білесіздер? Ауғантай өзі туралы тың деректермен бөлісті. Есімім, толық есімім Иса ұлы Ауғантай, менің лақап атым Аука. Мен 1991 жылы Моңғолия мемлекеті Баян-Өлгей қаласында дүниеге келгем. Өзімнің кішігірім өнерімді сол кішкентай кезімнен бастадым. Одан кейін ары қарай профессионалдық тұрғыда жалғастыра бердім. Мен өнерімді профессионалдық тұрғыда 2010 жылы Шабыт өнер университетінде оқуға түстім. Содан бастап профессионалдық тұрғыда өзімнің өнеріммен айналыстым. Ауканың ән орындау стилі өзгеден ерекшеленіп тұратыны анық. Алайда әншінің айтуынша, осы бағытта әнге кавер жазу үшін ол көп ізденген. Мен жазып жатқан каверларының стилі ол заманауи трэп стиль. Батысымыз, Россия мемлекетінде осыдан бір жыл бұрын шыққан, біздің Қазақстанға енді кіріп жатыр. Сол себептен мен жаңа каверларымды сол стилде кіргізіп жатырмын. Танымал әндер таңдаған себебім, өйткені ол оған дейін де, маған дейін, мен кавер жасамай тұрғанға дейін жақсы қаралым жинағандықтан, мен оларды тыңдайым, жақсылап зерттейім, бұл ән қанша қаралым жинады, халықтың арасында қаншама хит болды. Сосын өзіме, ең бастысы өзіме ұнай ма жоқ па соны қараймын. Содан кейін бар болған жаңа заманауи трэп стилде кавер жазып шығарамын. Махаббатым, архабатым. Төреғалидің толқыны мәнін, ол негізі маған бұрыннан ұнайтын ән болатын. Ол әнді бір түнде отырып, жақсылап зерттедім қайтадан басынан бастап. Одан кейін сол түні сол әнді толықтай жазып, ертеңгі күні кавер түсіріп интернетке салдым. Төреғали бауырымыздың пікірі өте жақсы болды. Маған өзі хабарласып, о бауырым, менің әнімді жақсы қылып шығарыпсың. Ол астына комментарияға жазып қойды, өзінің парақшасына салып,
ол менің толқыным, сен толқының емес дегенде қылып жазып қойды. Оның өзі бір әзіл болды. Төреғалиға үлкен рахмет айтам. TikTok демекші, қазақ шоу бизнесінің жұлдыздары жаңа медиа платформаны бағындырып алған. Соңғы уақытта жұрт арасында кең етек алып бара жатқан TikTok желісіне отандық танымалдылар да тіркеліп алған. Мәселен, оқырмандар арасында TikToker Ару атағына ие болған Салтанат Бақаева трендтен қалыспай, күнде жаңа видео жүктеп үлгереді. TikTok-ты да түсірдік, үйде тамақты да жасадық, бәрін түсіруге тырыстық қой енді. Өйткені, жалпы мен өзім әр қашанда жұмыс істеп, осындай тіршілікте қозғалыста жүрген адам болғандықтан, карантинде де бір қалыпты отыра алмай, әр түрлі жанды видеолар түсіріп, тамақтың видеоларын түсіріп, сөйтіп, барынша өзімнің көңілімді, өзімнің оқырмандарымның көңілін іздеуге тырыстым. Сол бір ерекше бір хобби таптым деп айта алмаймын, дегенмен сол балалармен бір жағынан карантиннің болғаны да жақсы болды, өйткені балаларға жақсы көңіл бөліп, балалармен бірге, отбасымызбен бірге болып, ондай күндер азайып қалды ғой, шыны керек жұмысқа, осы жұмыс басталғалы беріп жүресің, не балаларыңа көңіл бөле алмай, не жолдасыңа, ата-енеңе деген сияқты, ал бұл жерде де түсіргенді жақсы көремін, бір дауыстап дубляж деген сияқты болады ғой, сондай әзілге құралған скетчтерді де түсіргенді жақсы көремін. Өзім актриса болғандықтан ол маған өте қызық. Кейбіреулер жазып жатады, ой сен әншісің ғой, сен үш балаң бар ғой, ұялмайсың ба деген сияқты. Енді білмеймін, мүмкін сол кісіге сондай нәрсені түсіру ұят шығар, бірақ маған ол өте қызық сияқты көрінеді. Өзімен айтып, енді бәріне ұнау мүмкін емес қой, сондықтан өзімен айтын нәрсені жасаймын. Өзіне ұнайтын нәрсені жасап жүрген Жанел Мақажанова да трендтен қалысар емес. Салтанаттың жақын құрбысы әрі театрдағы әріптесі өзі жалғыз да, ол қызымен де TikTok түсіріп жүрген арулардың бірі. Негізі қызым TikTok-ты бақылап отырады, бірақ өзі негізі былай интернеттік желіге онша несі жоқ, өзі қарай алады, бірақ өзі түсуге былай ұялама, білмейе, аса қызығушылығы жоқ, бірақ дегенмен актриса болғысы келеді. Енді сол қызымның ұсынысымен түсіріп көрек деп ойладым. Әйтеуір қызық болып жатқан сияқты адамдарға. Бір күнде қызымыз екеуміз отырамыз да, мына TikTok-ты түсіруіміз керек деп өкінішке орай болмай жатыр. Енді қолға алмасам, содан кейін күнінде салып отырамын ғой. Мен шыны керек қазір бәрін араластырып жатым, өзі көп емес, бір 7-8 видео ғана шығар, бірақ маған көпінде сол биге қатысты видеолар салым келеді, өйткені маған ұнайды, маған қызық болып жатыр, сондықтан көреміз енді алдағы уақытта. TikTok-қа ұлымен бірге түсіп жүрген Әнел Аринова болса, ән айтып я билеп емес, түрлі образдарға еніп әйел адамдардың күнделікті тұрмыс тіршілігін көрсетуге тырысады. TikTok, знаешь, получилось так, что мне еще год назад о нем сказали, я не обратила внимания. Потом через какое-то время снова друг приложение скидывает, и я так не обратила внимания. А потом как-то вот в этот карантин, еще до карантина, я взглянула, посмотрела, полистала, такая, ну да. Потом слетала в Москву, в Москве посидела там 2-3 дня, тоже полистала, и такая думаю, почему бы не попробовать? Ну и что-то так попробовала, потом Имран сам наблюдал за мной, что я иногда ставлю, и там что-то репетирую, дубль один, дубль два, дубль три, и уже так потихоньку вклинился, так заглянул в камеру, потом так заглянул, потом где-то язык показал, я говорю, хочешь? Он говорит, хочу. Вот, и сейчас он выбирает те видео, которые ему нравятся. То есть я листаю, я говорю, тебе нравится? Ну, я не спорю, там у меня были видосы с не очень хорошими словами. Вот, потом он своему папе задавал вопросы, папа, что означает С, а что означает П и тому подобное. У него, конечно, шары на меня вот так открывались. Он говорит, ты чему учишь ребенка? Я говорю, рано или поздно он все равно узнает эти слова. Ну, как бы то ни было, мы объяснили, что означает там такая-то профессия не очень хорошая, такая-то, такое-то слово. Ну,
Кеш Ю тобының бұрынғы мүшесі, бұл әлеуметтік желге тіркелгелі бері, бір тәулікте бірнеше жаңа видео түсірмеген күнім болмады дейді. Тіпті соңғы уақытта олы Имран да анасымен бірге TikTok түсіруге белсенділік танытып жүр. Надя, я от тебя ухожу, ты понимаешь или нет? Я ухожу от тебя. Во сколько? Да какой во сколько? Какая дура, а? Да где? Ну, просто я говорю, Имран, ты можешь сделать серьезное лицо? Мы же играем роль. Я говорю, ты камеру обманываешь, телезритель тебе не поверит. Че, серьезно? Ладно, потом такой стоит, готовится, говорит, сейчас, мол, подожди, мне смешинка в рот попала, сейчас. Такой посмеется, такой, все, я готов. Потом я мотор включаю снова. Я говорю, Имран, пожалуйста. Ну, ничего, справляемся. Бір болайық жобасының үшінші маусымы неге ескертусіз аяқталды? Көптің көңілінен шығып үлгерген бұл бағдарламаның жабылып қалғаны рас па? Бұрынғы қалаулымдықтардың барлығы тәжірибелі актер я өнер адамдар екені қаншалықты рас? Енді олардың тағдыры қалай болмақ? Қосылған жұптар бірге ме? Ақерке мен Ерболдың тойы қашан? Сымбат пен Назира, Алан Илигай, Әділет пен Назеркенің таныстығы жалғасын таба ма? Осы сынды сұрақтардың барлығы опмай жобасының редакциясына күнделікті келіп жатады. Себебі бір болайық бағдарламасының жүргізушісі Анна Данченко тек жұлдыздардың ғана емес, бір болайықтың да соңғы жаңалықтарынан хабардар. Асықпаңыздар, осы және өзге маңызды сұрақтарыңыздың жауабын бүгін сәлден соң білетін боласыздар. Ал дәл қазір экс қалаулымдықтардың TikTok желісіне деген көзқарастары жайында сұрап білейік. Сонымен бір болайықтың бас TikTok-ері кім? Негізі TikTok-та ең көп просмотр жинаған, қателеспесем, 2 миллион 200 000 бар, әлде одан көп шығар қазір жа. 2 миллионнан көп просмотр жинаған бір видеом бар. Ол жерде, мысалы, бүйтеді да, мысалы, қазақтың қыздары онша сұлу емес деген сияқты TikTok-та неше түрлі сыбыстар бар. Және де мен сол жерде айтамын да, жоқ, қазақтың қыздары міне мынандай сұлу деген сияқты көрсетемін. Және де сол видео бүкіл әлемдік деңгейге шығып кетті. Және оны тек қана қазақ ұлты емес, бүкіл Европа, Россия, Азия барлығы тамашалады. Және де олар шынымен де жазып жатыр, я, қазақтың қыздары не деген сұлу деген сияқты. Сол видео өзіме қатты ұнады. Және де ол өзінің аудиториясын тапты. I'm screaming, it's fire, it's up. You need me, show me the toilet. Негізінде осы 3-ші маусымда ең бірінші болып TikTok түсірген адаммен, және де алдын айтатын сүйік деген кезде олар қойшы, ол кішкентай балалар істейтін нәрсе деген сияқты ғой айтты. Одан кейін байқады, қызық екенін білді, түсінді, оны барлығы түсіретінін түсінді. Содан кейін бастап өздері айта бастады, сүйік бірге сүйік деп. Мен өзім Жанеркемен көптесем, Тамириспен көп жүйтем, және де жобамыздың жігіттерімен жүйтем, Райымбек, Олжас деген сияқты. Сол жігіттермен жетем, неге олармен түсем? Себебі олар өздері түскісі келеді, олар не кемдері бар, біреулер болады, енді қош не хочу деп айтады ғой. Түскісі келмейтін адамды жалмайсың ғой, түсейік деп. Түскісі келетіндермен түсе берем. Ақеркенің құрбылары, яғни жобаның екі бірдей қатысушысы Жанерке мен Назерке де трендтен қалмайды. TikTok желісіне қосылғанына көп бола қоймаса да, қосару көп қаралым жинаудың алдыңғы қатарында. TikTok-қа мен келгеніме бір ай болған жоқ. Қасымда Ақерке деген құрбым бар, сол үйреткен. Өзім регистрацияны жақында ғана жасадым, енді ғана үйреніп келе жатырмын. Негізі өзім биге қатысқан болатынмын. Екемім де былай жақсы, бірақ өзім табиғатым келмейді оған. Жалпы салмақтымын да, өте тұйық адаммын, сондықтан енді ашылып келе жатырмын деп айтсам болады. Енді ашында оны қатты көп біле білмеймін, бірақтан Instagram желісінде бір видео менде 300-400 000 дейін барады просмотр. Сол TikTok-тармен жай бір видео салсаң, бір 100-ден енді асса асты. Ал TikTok-тың видеолары кәдімгідей просмотр береді екен. Таңғалғаным, Алишер Каримов пен Айжан Нұрмағанбетова бір видео түсірді. Кәдімгідей көліктерін ауыстырып, мен таңғалдым, негізі осындай нәрсені қалай стилінді, ол қалай. Енді ол үшін бір батылдық керек шығар, екінің бірден ондай видео сала алмайды. Сондықтан таңғалдым, маған ұнады мысалы. Мен оны үйтіп бір жат нәрсе, ондай бір жамандыққа апара алмадым. Басқа жақта мысалы видеолар түсірілсе, мысалы Джейло да, Дженнифер Лопес күйеу емес десе, бәрі о дейді да, біздің қазақтар істесе барлығы жаман деп айтады. Сондықтан білмеймін, енді ресейліктерден соларды көремін в основном, а так прям қатты беріліп TikTok-та қазір емеспін, енді ғана.
Я Әлішер Кәрімов пен Айжан Нұрмағанбетова көптен қалмай челлендж жасады. Желіде тез тараған челленджді қос әншіден бөлек өзге де танымал жандар қайталап әлек болды. Ал әйелдің көлегін киген Әлішерді сынға алғандар қатары көп. Бір сенбі күні шаршағаным сонша, бір жарты ай өткеннен кейін, бір кезде сағат бес үйде отырым. Шаш деген бәрі дайын емес, боянған жоқ, телевизордың алдында бүйтіп отырым ғой. Сонда сағат 5-те бір кезде телефон звонок. Тыңдасам Әлішер. Әлішер Кәрімов. Сонда ол айтады, вы дома деді? Я говорю, да. Что вы делаете? Я говорю, отдыхаю. Ничего не делаю. Дедім. Я шаршадым. Ты же знаешь, говорю, я с волонтерами. Дед. Сонда говорит, вы челлендж видели? Дед? Я говорю, какой? Он говорит, ну, с Дженнифер Лопес. Я говорю, да, Паша Воля и это... И Дима Билан? Я говорю, да, видела. Он говорит, что, давайте сделаем. Я говорю, ты что, с ума сошел, девать там? Орстен Дегой Селискин. Ты что, меня, говорю, сожрут же, дед. Он сказал, в Казахстане никто не делал, давайте мы, дед. Ты что, меня же сожрут, дед. Мин, баба, казахтар мен жепкоят, ты все, давай, там, мин. Ой, он жасался мне. Он говорит, коркасыз ба, дед. Че, боитесь, дед. Айжан Нұрмағанбетова, коркасыз ба, дед. Айтатын сөз, айтуға болмайды. Неге десе, коркпайым, дедім. Тогда всем жду, деді. Ең біріншен жолдасымнан сұрадым. Қалай, дедім. Барайын ба, бармайын ба? Өзің біл, деді. Ана директорыма звондайым, ғой, жас шығыт қой енді бірлік деген. Звондасам, солай-солай ұсыныс келді, не істейім, деді. Барайық, деді. Ол жас қой енді, барайық. Кайф, деді, барайық. Сонда бардым. Толк этом мент, я толстая, мент не Дженнифер Лопес, Билли Элмайм, сөйтіп, деп сөйтіп айтқам да. Ну как сможете, давайте. Сонда мен бүйтіп жасам ғой. Көйлегімді әкелдім. Жақсы ғой көйлек. Сонда мен потом смокинг алып, соны жіберді, монтажын жіберді. Біз жетіде келіп түсірдік, жібердік, сосын ана дастарханы отырдық. Сонда сағат 9-да салған басталды. Ойбай, өзімді мен де шығардым. Сонда мен де еще азырақ, неге десең сұялғаннан ба, ой, керемет, бәрі, огонь, молодец, деп сөйтіп айтады, е? 80%, а 20%, ойбай, орамал киіп, үйде отырмай ма, да, жасы келіп, ойбай, жұт болады, бірнеме, деп сөйтіп айтып атыр, е? Сонда мен шешінген жоқпын, шеңен жеткен жоқпын, керемет костюмым. Қаншама жазды, мен қаншама басқа жерге де жіберді, қалай қарайсыз, ойбай, ойбай деп ойбалағандар бар, керем мақтағандар бар, содан кейін жазды, ойбай, байына обал болыпты деп, сонда мен айтым, не переживайте, бай рядом деп, солай да жаздым. Мұндай батыл қадамға бір болайық жобасының қатысушылары әзірге бара қоймады. Есесіне махаббат алаңында жүректерінің жартысын кездестіруге үмітті жастар қазіргі таңда қай видео көп қаралым жинайтынын жақсы түсініп алғандарын айтады. Мәселен, тиктокер Ару Тамерис. Тіркелгенім примерно 3-4 ай болды, бірақ ол кезде тикток деген қызық нәрсе екен білмедім. Жай ғана кішкентай балаларға арналған, қалай айтсам, соцсетте болған. Тренд деген нәрсе бар, ол тез көтеріледі, тез оқырмандар жиналады, және де сені тикток арқылы тез тани бастайды. Және де одан бөлек көптеген эффекттер бар, және де маған ұнайтын билер бар. Негізі менің тиктоктағы образым яркий макияж, яркий киім, кішкене қысқалау, ашықтау киімдер де бар. Және де тренд деп айтсақ болады, көбінесе билер. Өйткені мен бишімін, мені биші ретінде халық таниды. Мен де аралас барлығы, мен видеоны да түрем, жаңа блогтарды да түрем, одан кейін би дейді, ой, иногда би сұрақ қалады, биді да түрем, тикток бар, тиктокты да түремін, контентім әртүрлі, барлығы бірде емес. Көрермендер не сұрайды, оқырмандарым соны жасауға тырысамын болды. Тикток-ты мен бір жыл бұрын негізі тіркелген болатынмын, бірақ қызықпағанмын. Расымен де бір астында бір екі-үш видеом бар болды тиктокта. Одан кейін осы карантин біткеннен кейін ораза басталды, уже екі ай уже үйде жатырсың ғой. Содан кейін уже екі айдан кейін уже ішім пысады, не істейсің, видео түсіру керек. Онысында оқырмандар сұрайды, неғып жоқ болып кеттіңіз, қайда кеттіңіз деп.
Одан да осылай білдірейін дедім. Тикток түсіріп бастадым. Енді бітіп керемет болмаса да, әйтеуір бітіп қылықтармен. О жақта мимикам жүреді көбінесе. Ал оқырманым о жақта көп емес. Шатаспасам 3000 бірзенке. Сондай ақ. Өйткені мен тиктокты онша не істемеймін әлі күнге шейін. Инстаграммен жұмыс жасағаннан кейін тиктокқа онша мән бермеймін. Бірақ тикток арқылы түсіріп инстаграмға саламын. Бір болайық жобасында көп талқыланған жұптардың бірі Диана мен Олжас екені анық. Сондықтан болар экс-ғашықтар. Тикток былай түсірмеппін, бірақ біреулер бірге түсейікші деген кезде барғаным болмаса, менде тіпті тикток деген программа жоқ та екен шындайды. Мүмкін сол қызығушылықтың жоқтығынан ба, білмеймін. Әйтеуір жазып алмаппын соны қатты бір. Инстаграм қызығырақ маған тиктокқа қарағанда. Өйткені ол тиктокқа мүлдем жақын емес. Мен ана бір очкімен түскен не бар еді, видеомыз бар еді. Ерке, мен Ербол, содан кейін Олжас төртеуміз түскен болатын. Сол кездегі видеоға әрең түсірдім, расын айтайыншы. Екеуміз екі жақта көндіріп әйтеуір түсірдік, вообще тиктокқа жақын емес. Ал просто видеолар бар ғой, ішін монтаждап жасайтын, ішін сондай бұрынғы видеолар деген бәрін қосып, сондай видеолар бізде көбінесе. Ал тиктокқа жақын емес, мүлдем жақын емес. Тиктоктен қайдан естідік, жанымыздағы айналысып жүрген дерге қарап, бізге қызығып, енді біз қатты айналыспаймыз. Сол айналысатындардың тиктогында бір-екі видеоға түскен болатынбыз. Және өзімнің де тиктогымда там бір-екі видео түсірген болатынмын карантинде жатып. Карантинде ұнайтын еді, уақыт өткізу барысында қазір уже қызық болмай қалды. Бар жоғы 9 айға созылған 3-ші маусымның қатысушылары бүгінде көпке таныс. Былтырғы жылдың қыркүйек айында бағдарламаға қосылған бұл қыздар мен жігіттердің Инстаграмдағы оқырмандар саны көбейіп қана қоймай, қалталары да қалыңдай бастапты. Себебі ел білетін жастарға әлеуметтік желіде жарнама жасауға ұсыныстар көп түседі екен. Жалғыз болған кезде, үміткерлер келіп жүрген кезде енді қосылып жат. Жаңағы подписчиктер. Одан кейін екінші үміткерім келген кезде Илигай қазір біргеміз ғой. Сол кісімен қосылған кезде одан ары оқырмандардың саны көбейді. Оған әрине алғыс бөлек. Мен мұндай келгенде 1500 адам бар еді. Қазір 13000 болды. Көбейіп жатыр. Енді қаласаң да қаламасаң да көбейеді ғой. Халыққа қызық болған соң. Бірінші келген кезде менде 3500 оқырман болды. Қазіргі таңда 120000 болып кетті. Әрине ол танымалдылық ол бар. Бірақ ол уақытша деп есептеймін. Бірден себебі әр сезон сайын жаңа қатысушылар келеді. Бірақ менің ойымша жоба тек мүмкіндік береді. Жалпылама ары қарай адамға байланысты. Кім қалай алып кетеді? Демек бізде де келген адамдар бар. Қалай қалды оқырман саны сол қалып қалды. Ол адамға байланысты деп есептеймін. Былайынша енді мен былай өзімді көрсетейін, оқырмандарды мүлдем өйтіп ойлағандай емеспін. Оның бәрі өзі аяқ асты болды. Өзім кәдімгідей в шоке дейді ғой, әлі күнге дейін солай болдым. Бірақ Инстаграм желісінде кәдімгідей мен неше түрлі спорттық жаттығулар саламын, бьюти блогтар дейді ғой, сондай сөйтіп көп қолданамын. Өзіме ұнайды жалпы, бір сүйікті ісім деп есептеймін. Тек өкініштісі, әдемі басталған 3-ші маусым өз мәресіне жете алмады. Нақтырақ айтқанда, көрермендерге де, қатысушыларға да түсіндірместен бір болайық бағдарламасының түсірілімі мерзімінен бұрын тоқтатылды. Анық қанығын білу үшін біз бар сауалдарымызды жобаның редакторы Әуелтай Санатқа жолдадық. Сөйтсек, осы 3-ші маусымды қатты аяқтағымыз келді. Және 3-ші маусымға дайындаған өте көп тосын сыйларымыз, жалпылама қатысушылардың жаңалықтары өте көп еді. Бірақ өкінішке орай осылай аяқтауымызға тура келіп тұр. Өйткені ол техникалық жағдайларға байланысты, әрине ешкім күтпеді. Сондықтан қазір барлығын қайтадан іске қосып, дұрыстап 4-ші маусымға дайындалып жатырмыз. Өкінішке орай көрермен тек Инстаграмда немесе осылай сіздің бағдарламаңызда сіз арқылы былайша айтқан кезде қоштасатын боламыз 3-ші маусым. Өзін бір болайық жобасының редакторы әрі бас драматургі деп айтатын Санат Мырза, бұл маусымның соңы да драматургияға толы болу керек еді деп айтып қалды. Және де ол шығармашылық ұжымның дайындап қойған сценарий емес, қатысушылардың шынайы сезімдерінен туған жоспарлары еді дейді ол. Соңғы бір апта қалған кезде бізде мындай нәрселер болды. Яғни Сымбат сөз салғысы келді. Өкінішке орай Сымбат қазір Назираға туған күнінде сөз салды. Қазір қыз бен жігіт екеуі жүріп жатыр. Бірақ оны эфирде керемет қып жасағымыз келіп, Сымбатпен ақылдасып, Назираны таңғалдырайық, ерекше жасайық деп ойлаған болатынбыз. Одан бөлек халықтың сүйікті жұбы Алаң мен Илигайымыз
Олар да өздерін керемет әндерін дайындап, алаң өзін тозын сыйын дайындап, олардың жұптығын күтіп қалдық. Одан кейін көптен күткен Ақеркенің анасы, естерінде болса көрермендердің, Ерболдың мамасы келген болатын, енді Ақеркенің анасы келіп, ана ханым айтқандай, студияда тәтті шай жасап, екі құдағиды бір-бірімен таныстырып, табыстырып, бұйырса тойдың алғашқы ырымдарын жасаймыз деген ойымыз бар еді. Ақеркеге сырға салу рәсімі соңғы аптада болу керек болатын жоспар бойынша. Өкінішке орай болған жоқ. Түсінікті. Ал үміткерлері бар қатысушылардың арақатынастары қалай өрбіп жатар? Әділет Назерке мен екеуі жақсы қарым-қатынаста жүріп отқан, яғни біз мысалы эфир бітсе де қатысушылардың жеке арақатынастарын қадағалап, яғни жаңалықтарын сұрап отырамыз. Әділет соңғы жаңалықтарға байланысты екеуміз дос болып қалатын болдық деді. Соған қарағанда әділетке қанша дегенмен жасы кіші қыз керек секілді. Себебі Назерке өзінің айтқанын істетпей қоймайтын қыз. Біздің әділет қыз ұғанды жігіт. Сондықтан екеуі бір-біріне келмейтін секілді деп бұрыннан жоспарладық, бірақ та мүмкіндіктер екеуі бір-бірін ұнатып тұрғаннан кейін мүмкіндік беріп көрдік әрине. Измирмен үміткер өте керемет, инстаграмда да қарасаңыздар болады, екеуі кәдімгі бақытты бір-бірін тапқан секілді. Ең бастысы енді финал қалай аяқталды емес, біздің қатысушылар қалай көпшілігі табалды ма өзінің қалаулыларын деген қорытындыға келетін болсақ, қатысушылардың барлығы өзінің көпшілігі өзінің қалауларын тапты, өздерінің қыздарын немесе жігіттердің өмірлік жарларын сол қуаныштымыз. Бір жылға жуық уақыт бойы тікелей эфирде көрсетілген бұл жобадан кей қатысушылар жұбын тапса, басқалары әлі де жалғыз. Алайда маусым соңына дейін бірнеше үміткер қабылдап үлгерсе де, жанына жақын адамын кездестіре қоймаған қыздар мен жігіттер кастингсіз келесі маусымға өте алады ма? Жалпы жоба шарты қандай? Ережесінде не делінген Санат мырза? Көрермендерге де жаңалық емес шығар бұл нәрсе, бірақ біз 3 жылдан бері жүріп келеатқанмен бізде мұндай болады. Мысалға маусымның аяқ жағында келген қатысушылар, немесе шын мәнінде сырт өмірде осы қатысушымыз өмірлік жарын таба алмайды ау, бұған қиын болады ау деген қатысушыларды 4-ші маусымға бұйырса алып қаламыз деген ниетіміз бар. Бірең сараң болады. Көрермендерге жаңалық болсын, жақындағанда хабар беретін боламыз кімдердің қалатындарын, бірақ қатысушылар болады біздің 4-ші маусымда бұйырса. 4-ші маусымда жаңалықтар өте көп. 4-ші маусымның басы, қалай басталуы, негізгі таныстық алаңы қанша дегенмен өте қызық оқиғалар өте көп. Сол себептен біздің жүргізушіміз Анна Данченко қала ма, жоқ па, басқа жүргізуші іздейміз бе, жоқ әлде осы жүргізушімен жалғастырамыз ба, бірақ көрермендер көпшілігі қалсын деп жатыр енді. Бізде қалса екен деген ниетіміз бар. Вот солай, Анна ханым. Ой, Санат мырза, Анна ханымның бұл жобада жүргізуші болып қалатын қалмайтыны әзірге белгісіз. Оған қоса, 4-ші маусымның басталуына әлі де біраз уақыт бар. Айтпақшы, жоба тамыз айының соңында, я қыркүйектің басында эфирге қайта шығады деп естіген едік. Жаңа қатысушылар таңдалып қойды ма? 8-ші шілде күні, алла бұйырса, кастинг басталады. Таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 6-ға дейін. Бізде 3 жылда да өте көп адамдар болған, осы жылы да карантиннің ережелерін сақтай отыра кастингті жалғастыратын боламыз. Кастингке 18 жастан жоғары қарай кез келген жас қатыса алады. Ол бұйырса көрермендердің және редакцияның шешімі бойынша қатысушы бола ма жоқ па шешімін беретін боламыз. Бірақ кастинг бір айға жуық уақыт алады. Қазақстанның кез келген жерінен, кез келген түпкір-түпкір ауылдардан болсын, қалалардан болсын, қалашықтан болсын қатысушылар келіп біздің қатысушымыз бола алады. Сонымен қатар, егер ұнайтын болса, үміткерлікке де өтініш білдірсе болады. Қатысушыларға қойылатын талаптарының бірі, егер де ол жұмыс жағдайын ыңғайластыра алатын болса, біздің мысалға эфиріміз сағат 3-те басталғанымен, бірақ қатысушылар сағат 10-нан бастап болады күндіз. Өйткені шашын жасайды, тамағын ішеді, киімдерін киеді, одан кейін эфирге кіреді. Тура сол себептен аптасына дүйсенбіден жұма аралығында болады. Сондықтан кішкене жұмыс жағын реттеп келетін болса, біз үшін ыңғайлы болар еді. Өйткені енді бізде көбінесе көрермендер де сұрап жатады, сіздерде не жұмыс істемейді ғой, басқа бір нәрсе. Біздің қатысушыларды біз кастинг барысында олардан сұрайтын боламыз. Бізде міне осындай эфир сағат 10-нан кешкі сағат 7-ге дейін, 6-ға дейін болуларың керек. Жұмыс жағдайын қалай жасаймыз? Қатыса алмаймын дегендер бас тартады.
қатыса алам, жұмысымды ретте алам, алыстан жұмыс істей алам, немесе сенбі жексенбі істеп кетем, немесе кешке қарай істеймін дегендерді біз қатысушы ретінде аламыз. Қатысушыларға ешқанды ән, би, өлең, немесе түр, әдемілігі, моделіні, немесе киноның ешқандай критерий жоқ. Ең бастысы ашық болса, өз жәлі еркін айта алатын болса, ашық ойын білдіре алатын болса, біз қуана-қуана қарсы аламыз. Ең бастысы жүрексінбей келсін деген ойымыз ғана бар. Вот солай. Басында келген кезде бәрі қарапайым болып келеді ғой, тардай болып келеді, одан кейін таудай болып шығады. Әрқайсы әртүрлі. Біз кімнің қандай оймен келетінін де білеміз шын мәнінде. Енді барлығын шын мәнінде үйленгісі келетін, өмірлік жарын тапқысы келетін, немесе сырт өмірде таба алмай жүрген адамдарға көмектесу мақсатында сол нәрсеге келді. Редакция немесе біздің көрермендеріміз сенетін болса, біз оларды әрине алатын боламыз.